Армыстар Хава 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санқызы. Осы сатта көретіндеріңіз. Пандемия бітті, жаңа ауруханалар қалай пайдаланылады. Тілшіміз зерттеп көрді. Батыс Қазақстан облысында Қазталов ауылында мектеп құрылысының сағыша созылуынан оқушылар түрлі мекемені сағалауға мәжбір. Кешіккен құрылыс қашан аяқталады? Италияның Эмилия-Романия аймағында туласы жауған жаңбыр тасқынға ұласып 40-тан астам қала зардап шекті. 14 адам қаза тапты. Ауызсу бойынша сақалды құрылыстардың барлығын тездетіп аяқтап өңірлік әкімдіктер келесі жылы су беру жоспарланып отырған 115 елді мекен бойынша жобалау құжаттарын осы жылдың соңына дейін аяқтауы қажет. Ал 22 ауылда іздестіру барлау сондай-ақ 20 қаланы сумен жабдықтау және су бұрудың өндірістік процестерін автоматтандыру бойынша құжаттар дайындалады. Премьер-министр құзырлы мекемелерге осыны тапсырды. Үйлестіру штабының отырысында 2025 жылдың соңына дейін халықты сапалы ауызсумен 100% қамтамасыз ету жоспарланып отырғаны айтылды. Бүгінгі таңда ауызсуға қолжетімділік қалаларда 98,4%-ды, ауылдарда 94,5%-ды құрап отыр. Биыл сумен жабдықтау, су бұру жүйелерін салу және реконструкциялауға республикалық бюджеттен 280 миллиард теңге бөлінді. Жалпы 2025 жылға дейін қалған 25 қала мен 1395 ауылдың халқын таза ауызсумен қамтамасыз ету қажет. Премьер-министр мамыр айының басында үкімет отырысында ауызсу жобалары бойынша аяқталмаған құрылыстар туралы айтылғанын еске салды. Оларды аяқтаймыз дегенше қолданыстағы инфрақұрылымдар жарамсыз болып қалып жатыр. Мәселен, Ақтөбе қаласындағы Қарғалы шағын ауданының тұрғындары суық су мен ыстық судың жиі тоқтап қалатынына шағымданды. Ал Ақмола облысының Егіндікөл ауданында әбден тозығы жеткен Нұра су өткізгіші жалғыз өзі 12 ауылды сумен қамтамасыз етіп отыр. Бұлар биыл халықтан ресми түрде келіп түскен 9000 шағымның бірнеше мысалы ғана, деді премьер-министр. Осы орайда Әлихан Смайлов әрбір өңірге, әсіресе ең төмен көрсеткіштері бар облыстарға жұмысты жандандыруды тапсырды. 154 ауылда су тазарту модульдерін орнату қажеттілігіне қарамастан Алматы, Батыс Қазақстан, Қызылорда және Түркістан облыстарының әкімдіктері бұл жұмыстарға қажетті қаражатты толық көлемде қарастырмаған. Соның салдарынан осы ауылдардың халқы биыл тағы да ауыз сусыз қалайын деп отыр. Бұл мәселелердің барлығын кешенді түрде және шұғыл шешу керек. Қазақстанда бүгін автомобиль конструкторларды заңдастыру басталады. Ішкі істер министрлігі мәлімдегендей, автоконструкторлардың иелеріне автоматты түрде бас тарту немесе мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына қолда бар құжаттарды ұсыну қажеттілігі туралы хабарлама жіберілетін болады. Орталық қызметкерлері көлік құжаттарының дұрыстығын тексеріп, электрондық мақұлдау парағына деректерді енгізген соң қайтадан онлайн өтінім беріледі. Бұдан кейін сарапшы криминалист көлікті тексереді. Мұндай көлік құралдарын бастапқы тіркеу үшін алым мөлшерлемесі 200 мың теңге. Министрліктің деректері бойынша елімізде барлығы 14 мың автомобиль конструктор бар. Заңдастыру биыл 1 шілдеге дейін жалғасады. Семейдегі жағажайларды абаттандыруға 30 миллион теңге бөлінеді. Қала әкімдігі биыл бірден 2 коммуналдық жағажайды іске қосуды жоспарлап отыр. Шаһарда бұған дейін рұқсат етілген бірде бір шомылу орны болмаған еді. Былтыр 17 адам суға кетті, оның 3-і бала. Қазір құтқарушылар суға түсу маусымына дайын. Аймақтағы су айдындарында 30-ға жуық құтқарушы, полиция мен еріктілер кезекшілік етеді. Келесі маусым айынан бастап суға шомылу кезеңі басталатын болады. Соны ескере келе қазіргі уақытта мына Заря шомылуға арналған жағажай орнын жаңағы абаттандыру жұмыстары қолға алынуы жоспарлануда. Қазіргі уақытта конкурстық жүргізу жұмыстар процесінде бұл жұмыстар көлеміне мекеме тарапынан 30 миллион теңге қаржы бөлінген болатын. Батыс Қазақстан облысы Қазталов ауылында мектеп оқушылары бөлініп, әр жерде білім алып жүр. Мұндағы 2 мектептің бірі 5 жыл бұрын апатты деп танылса, екіншісі былтыр көктемде жөндеуге жабылған. Құрылыс уақытында бітер емес, ал балалар болса түрлі мекемені сағалауға мәжбір. Өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді.
Клубта біздер мұнда оқуға келдік. Біздер бұрын деген жиһазда оқыған едік, сонан кейін районына бардық. Районына да сыймай қалдық, сонан кейін мәдениет үйінде оқиын деп өттік. Қазталовтағы Алма Оразбаев атындағы мектеп 17 жылы апатты деп танылды. 18-де жабылды. Содан бері балалардың басым бөлігі ауылдағы екінші мектепте білім алса, ол лицейде де былтыр көктемде жөндеуді бастапты. Қарашада бітеді деген құрылыс әлі жүріп жатыр. Ал оқушылар бөлініп әр жерде оқиды. Кітапхана, мектеп лицейдің жанында интернатта, музыка мектебінде, жастар ресурсты орталығында, аманат партиясында, мәдениет үйінде, білім бөлім ғимаратында және экономика және қаржы бөлім ғимаратында бөлім басшысы кабинетінде білім алуда. Білім сапасына онда айтарлықтай кедергі болады деп айта алмаймын. Билік басындағылар мойындамас, бірақ білім сапасы ақсамай дегенге келісу қиын. Мұғалім бір сабаққа кешікпеу үшін тарыдай шашыраған мекемелердің арасында шапқылап жүрсе, оқушының да ойы 10 бөлінеді екен. Бізді үлкен және кіші балдар бізді күтіп тұрады. Және біздің үйіміз алыс, кейбір кезде кешігіп қаламыз. Мектепте оқыған күшті өткені клубта деген әртүрлі билер, концерттер, дауыстары шығып тұрады. Содан біздерге сабақ оқуды мешеттеді. Аудан орталығында жаңа мектеп құрылысы 20-шы жылы басталды. 21-де тапсырылуы тиіс еді, бітпеді. Аудан әкімдігі мердігерді кінәласа, мердігер жобаның шикілігін айтады. Себебі сметада ғимаратты ұстап тұратын тірек бағандар мен арқалықтар мүлде жоқ. 330 шақырым жерге материал тасымалды, салынбаған. Соның салдарынан мердігер 340 миллион теңге шығынға батыпты. Бұл колонсыз здание тұрмайды. Біріншіден, бұл бақшаның бәрі осыған байланысты. Жұмыстар тоқтатылды. Ең бірінші мына жерде подрядчиктер ғой. Біздер енді қиындық бізге түседі ғой бәрі. Сосын согласование болады мына жерде. Авторский надзор, технадзор бәріміз өтпір. Заказчик бәріміз согласование бәріміз істейміз. Жобадағы кемшіліктерге және 21-ші жылы материалдар қымбаттауына байланысты былтыр құрылыс тоқтап, тиісті түзетулер енгізілген. Бастапқы 2 миллиард 86 миллионға тағы 700 миллион теңге қосылған. Жобаға түзету жасау үшін госэкспертиза кірген болатынбыз. Сол кезден бастап жоба тоқтатылды. Инфляциялық қымбаттау материалдарды, материалдардың бағасы қымбаттағасын. Қазіргі таңда енді қайтып жұмыстар жалғастырылып жатыр. Ақшасы барлар қарастырылып тұр. Жобадағы шикіліктер құрылыста қол байлайды. Бүгінде жобалауды төмен баға берген кез келгеннің ұтып алатыны, қалай солай жасалған жобаның мемлекеттік сараптамадан өзгеріссіз өте шығатыны жасырын емес. Ол үшін не жобалаушы, не сарапшы жазыланбайды. Заңдағы кемшіліктің бірі осы дейді мамандар. Эксперттер үлгермеуінен болуы мүмкін, немесе жобаның көптігінен болуы мүмкін, оны енді біздер айта алмаймыз, қандай неліктен олай шыққан. Но біздерге оң экспертиза қолымызда болғасын, ол жоба қолдау тапқан болатын кезінде. Күні бүгін мектеп құрылысы қайта жанданыпты. Барлық жұмыстардың 90% атқарылған. Қазталовтық шәкірттер жаңа оқу жылын жаңа мектепті қарсылайды деп сендірді бізді құрылысшылар. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, хабар 24. Қазір Астана көшелерінде кептеліс, экранға назар аударыңыздар. Алда көретіндеріңіз бақыт бағамайдары. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Сарапшылар экономиканың биылғы жылдық өсімі бойынша болжамдарын арттырды. Ұлттық банктің сауалнамасына қатысқан респонденттер 4% деңгейінде болжап отыр. Бұл олардың жалпы ішкі өнім өсімі бойынша жасаған болжамымен сәйкес келеді. Олар сонымен бірге 2023-2024 жылдарға арналған инфляция болжамдарын да жақсартты. Биылғы болжам 11.8%, 2024 жылға 8.4% шамасында болуы мүмкін. Ал 2025 жылға қарай 7.2% деңгейіне түседі деген сенім бар.
Ұлттық банктің бұл қорытындысын экономистер де растап отыр. Жеткілікті деңгейде сенімді деп қарастыруға болады. Себебі бұл сарапшылар нарықты күнделікті зерттеу арқылы және де эконометрикалық модельдеу арқылы өздерінің болжамдарын шығарады. Бұған дейін болжам 3-7% болды. Және бұл қайта қаралу себептерінің бірі Қазақстан Республикасының жалпы сыртқы серіктестерінің экономикасының бірқалыпты өсуі және де мұнай өндірісімен және оны экспорттаудың позитивті болжамы болып табылады. Және де Қазақстан Республикасының үкіметінің ынталандырушы шығындарының өсуі жалпы ішкі сұраныстың өсуіне алып келеді. Елімізде құс етін өндіру көлемі рекордты деңгейге жетті. Сәуірде шамамен 13 мың тоннаны құраған. Бұл былтырғы сәуірмен салыстырғанда 30,5%-ға артық, ал 2013 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш екен. Жалпы жыл басынан бері өндіріс көлемі 45,9 мың тоннаны құраған. Бұл көрсеткіш те былтырғы 4 айдағы көлемнен 27,3%-ға жоғары. Ал экспорт жағына келсек, 1-ші 90-да Қазақстан жалпы құны 9,9 миллион долларға 6,6 мың тонна құс етін сыртқа сатқан. Елімізде сусын өндірісінің қарқыны жоғары. 1-ші 90-да жалпы көлемі 142,8 миллион литр қарапайым минералды және газдалған су өндірілген. Бұл 2022 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2,6%-ға артық. Ал басқа да алкогольсіз сусындарға келсек, өндіріс көлемі 590 миллион литрді құрайды. Ол да былтырғыдан 13,7%-ға артық. Дегенмен тәтті сусындар құнын өсіріп барады. Сәуірдің қорытындысы бойынша алкогольсіз сусындар бір жылда 22,7%-ға қымбаттаған. Соның ішінде сергітетін сусындар бағасы бір жылда 26,8%-ға өскен. Әсіресе ең көбі газдалмаған түрлерінің құны шарықтап тұр. Еліміздегі кәсіпорындар басқа салаларға қарағанда өңдеу өнеркәсібінде инновацияны өте көп енгізеді. Былтыр осы салаға 932 миллиард теңгеден астам қаражат салынған. Ал одан кейін тұрған тау-кен өнеркәсібі ақпарат және байланыс салаларының өзінде көрсеткіш 7-8 есе төмен. Жалпы былтыр еліміздегі бүкіл кәсіпорын инновация енгізу бағытында 1,5 триллион теңгеге жуық қаражат жұмсаған. Оның ішінде республикалық бюджет пен кәсіпорындардың өз қаражаты, сонымен бірге даму институттарының да ақшасы бар. Өңірлер арасында инновация енгізуде Атырау облысы бәрінен озық тұр. Одан соң Алматы қаласы мен солтүстік Қазақстан және Қарағанды облыстары да ерекшеленеді. Түркия орталық банкінің валюталық резервтері азайып кетті. Бір аптада шамамен 8 миллиард долларға кеміген. Бас банктің мәліметінше 5 мамырда резервтер 68,4 миллиард долларды құраған еді. Ал 12 мамырда 60,8 миллиард долларды көрсетіп тұр. Бұл 2022 жылдың жазындағы ең төменгі көрсеткішке жақындап қалды дегенді білдіреді. Айта кетейік, Түркияда қазір жылдық инфляция 43,68% деңгейінде. Өткен айда 50,5% болған еді. Сәуір айында Еуродақтағы автокөлік саудасы артқан. Былтырғы сәуірмен салыстырғанда 17,2%-ға. Биылғы 4 айдың ішінде 17,8%-ға ұлғайып отыр. Еуропалық автомобиль өндірушілер қауымдастығының мәліметі бойынша барлығы ірі нарықтың саудасы тұрақты өсім көрсеткен. Мысалы, Италияда 29,2%, Францияда 21,9%, Германияда 12,6% және Испанияда 8,2%. Ал өңірдегі электромобильдер саудасы өткен айда 1,5 есе артып 95 мыңға жуықтаған. Ал жалпы Еуропа бойынша сатылған жаңа көліктердің саны сәуірде 16,1%-ға көбейген. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Жұрт жаппай коронавирус жұқтырған уақытта жедел көмек көрсету мақсатында елімізде 16 стационар бой көтерген еді. 3 бірдей жұқпалы аурулар ауруханасы жаңғыртылды. Тесті ем-дом жүргізу үшін 63 амбулаторлық емхана пайдалануға берілген. Жуырда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы пандемияның аяқталғанын жариялады. Қазақстанда да науқас саны айтарлықтай азайған. Осы ретте жаңа модульді ауруханалардың ендігі жайы не болмақ? Пандемия бітсе де екпені салдыру қажет пе? Бақыт Топтаеваның материалынан білсек. Үш жыл, бір ай,
24 күн. Әлемді жайлаған коронавирус індетінің ресми түрде тоқтауына осын шама уақыт керек болды. Үш жылда вирус жер жаһандағы 20 миллион адамның жан жалмады. Тек біздің ел бойынша 1,5 миллион адам індеттің үлмегін еліп бір аунап тұрды. Ал 19 мың қазақстандық мәңгілік сапарға аттанды. Дегенмен, денсаулық сақтау министрлігі науқастардың 99% сауығып кеткенін айтады. Бұған мемлекет деңгейінде тиісті іс-шаралардың дер кезінде қабылданғаны сеп болған. Әр өңірдегі ауруханалар науқастарды емдеуге бейімделді. Қосымша 16 жаңа ковид стационары салынды. Қазір ауыр науқас саны едәуір азайған, бірақ бұл жаңа ауруханалар қаңырап қалды дегенді білдірмейді. Ковидтік стационарлар, инфекциялық ауруханалар басқа жұқпалы ауруларды емдеуге қолданып жатыр. Кейбір өңірлерде ол ауруханаларды балалар жұқпалы ауруханасы етіп, немесе пульмонологиялық орталықтар етіп, қайтадан жаңғыртып, басқа ауруханаларға аурудың аз болғандықтан басқа керекті ауруханаларға жұмсап жатыр. Осыдан 30 жыл бұрын салынған стационарлардың көбі ескірген. Сондықтан компьютерлік томография, диагностикалық аппараттар сияқты заманауи қондырғымен жабдықталған ғимараттар жұмыстарын жалғастырып жатыр. Тең жарымына жұқпалы ауруларды емдейтін медициналық ұйымдар көшіп алған. Оның ішінде 20%-ден астамы реабилитациялық орталық болып қазір жұмыс істеп жатыр. Және де әрбір қалаларда мысалға қандай оларға төсек керек, сол немен осы модульді ауруханаларды ауыстырып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің штаттан тыс инфекционисті қазір омикрон штамының кең таралғанын айтады. Тымау тәрізді жеңіл өтетіндіктен науқастар бүгінде үйден ақ ем алады. Үш жылда 15 рет өзгеріске ұшыраған клиникалық хаттаманың соңғы нұсқасымен ем жүргізіледі. Ал екпе салдырудың қажеті бар ма деген сауалға инфекционист маман мынадай жауап қатты. Егер де мысалға адамдар екі вакцина алып, одан кейін екі ревакцинация жасаса, осы негізге осымен тоқтауға болады, себебі басқа жаңа рекомендациялар жоқ. Егер де мысалға адам екі вакцинация алып, екі ревакцинация алмаса, онда ол кісіге негізі екі вакцинация алу керек. Әсіресе мысалға давлениесі бар, диабеті бар, жүрек, бауыр, бүйрек аурулармен ауыратын науқастарға оларға осы 4 вакцина алу керек. Иә, дәрігерлер жасы 60-тан асқан созылмалы дерті бар денсаулығы дімкәс жандарға вакцина салдыруға кеңес береді. Бүгінде елімізде Pfizer және Sinovac екпелері ұсынылған. Оларды емханаларға барып тегін салдыруға болады. Бақыт Топтаева, Ербол Дайыров, Хабар 24. COVID-19 пандемиясы әлемдік денсаулық сақтау жүйесіне үлкен қысым жасады. Науқастарды емдеу үшін ауруханалар санын тез арада көбейту керек болды. Мысалы, Ресейде 8 күн ішінде ең ірі көрме кешені коронавирус науқастарын емдеуге арналған инфекциялық орталыққа айналған. Ал пандемия аяқталғаннан кейін мұндай госпитальдардың жағдайы не болды? Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Ақштың Нью-Гэмшир штатында пандемияға дейін мемлекеттік ауруханаларда науқастарға арналған төсек орын саны шектеулі болды. Әр клиника небәрі 25 адамға жедел жәрдем көрсеткен. Науқастар мұнда небәрі 96 сағат қана ем қабылдай алады. Коронавирус басталғаннан кейін бұл ереже күшін жойды. Ауруханаларда адам саны күрт көбейді. Ал төтенше жағдай аяқталғаннан кейін мемлекеттік ауруханалардағы науқастар санына қатысты шектеулер қайта енгізілді. Дегенмен 2021 жылы ашылған COVID-тен ұзақ мерзімді емдеу клиникасы өз жұмысын жалғастыра бермек. Ал Ресейде пандемия кезінде арнайы жабдықталған госпитальдер былтыр шілде айында жабылды. Жергілікті денсаулық сақтау министрлігі тиісті шешім қабылдап, бұйрық шығарды. Ал коронавирусқа шалдыққандар қазір жұқпалы аурулар ауруханасында емделеді. Елде пандемияға байланысты енгізілген барлық шектеулер күшін жойды. Дегенмен санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтау талап етіледі. Мексикада пандемия кезінде науқастарды жатқызатын жер болмай, түрлі ғимараттар ауруханаларға айналды. Себебі мұндағы клиникаларға күн санап саны артқан науқастарды сыйғызу мүмкін емес еді. Тұрғындар арнайы құрылған шатырларда, конференция орталықтарында, тіпті ипподромдарда оқшауланып, ем қабылдауға мәжбүр болды. Жергілікті билік шұғыл әрекет жасап қамданды. Науқастарға қызмет көрсететін 40 мыңдай қосымша маман жалданды. Дегенмен қазір жағдай ақырындап қалыпқа келе бастады, дейді жауаптылар. Ауруханалар бұрынғыдай адамға лық толы емес. Осыдан
екі апта бұрын ел президенті коронавирусқа байланысты енгізілген төтенше жағдай режимін жою туралы жарлыққа қол қойды. Мақпал Сержанқызы, хабар 24. Италияның Эмилия-Романия аймағындағы көп елді мекенді әлі де су басып жатыр. 40-тан астам қала зардап шеккен, 14 адам қаза тапты, 36 мың тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Өткен аптада басталған жаңбыр кеше тоқтады. Қазір табиғат апатының салдарымен күреске жүздеген ерікті жұмылдырылған. Ауыл шаруашылығына орасан зор шығын келді. Үкімет басшысы Джорджа Мелони G7 саммитінен орала сала осы өңірге бет алды. Су тасқыны болған аудандарды аралап көрдім. Мен адамдардың табиғат апатына мойымай, оның салдарын жоюға күш салып жатқаны таңғалдырды. Біз жапа шеккен тұрғындарға барынша қолдау көрсетеміз. Канаданың Альберта штатында орман әлі өртеніп жатыр. Бірнеше апта бұрын басталған жалын 400 мыңнан аса гектар жерге таралған. Түтін тіпті ақштың 10 шақты штатына жеткен. Жалпы Альберта провинциясында 91 өрт ошағы тіркеліп отыр. Аймақта 30 мыңға жуық тұрғын эвакуацияланды. Тілсіз жаумен 3 мың өрт сөндіруші күресіп жатыр. Францияның оңтүстік шығысындағы Леканне және Кан қалаларында кәсіподақ мүшелері шеруге шықты. Олар президент Мануэль Макрон билігі ұсынған зейнетақы реформасына қарсы бас көтерген. Кан қаласында полиция ереуішлердің жолын бөгеді. Өйткені мұнда Кан халықаралық кинофестивалі өтіп жатыр. 16 мамырда басталған шара осы аптаның 20-сіне дейін жалғасуға тиіс. Зейнетақы реформасына қарсы наразылық шаралары бірнеше айдан бері жүріп жатыр. Заң жобасы бойынша зейнет жасы 62-ден 64-ке көтеріледі. Біз Макронның қыр соңынан қалмаймыз, талабымыз орындалмайынша тоқтамаймыз. 64 жаста зейнеткерлікке шығуға түбегейлі қарсымыз. SpaceX халықаралық ғарыш агенттігіне туристер жіберді. Топ жетекшісі НАСА-ның бұрынғы астронавты Пегги Уитсон. Сондай-ақ экипаж құрамында америкалық ұшқыш пен Сауд-Арабиялық ғарышкерлер бар. Олар ғарыш станциясында 8 күн болады. Бұл SpaceX-тің екінші коммерциялық сапары. Жылдың аяғына қарай үшінші миссия жоспарда тұр. Италияның шығысында Этна жанартауы қайта оянып, аспанға күл шашты. Соның салдарына Катания қаласындағы әуежай уақытша жұмысын тоқтатып, әуе рейстері кейінге шегерілді. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Қауіпті аудандардан тұрғындарды көшіру туралы шешім қабылданбаған. Мамандар қазір отты тау маңы бұлтты болғандықтан бақылау қиынға соғып отырғанын айтады. Этна жанартауы жыл сайын бірнеше рет атқылайды. Германияда қоқысты сұрыптап жинау дәстүрге айналып кеткен. 1970 жылдардан бастап ел тұрғындары қалдықты 4 түрлі контейнерге бөліп салады. Әр үйде пластик, қағаз, биоқалдықтар және өзге қоқысқа арналған жәшік бар. Пластик бөтелкелері супермаркет машиналарына тапсырылады. Оның әр данасына 25 цент төленеді. Ескі киім, кітап, аяқ киімді арнайы тұрған контейнерге салып, мұқтаж жандарға жөнелтуге болады. Ал тозығы жеткен жиһаз, диван мен үстелдерден арнайы орталықтарда өзге бұйымдар жасалады. Бұзылып қалған техниканы ереже бойынша экспорттау қызметіне тапсыру міндет. Оларды далаға шығарып тастаған жағдайда 500 евро айыппұл салынуы мүмкін. Жол жиегіне немесе орманға лақтырылған көлік дөңгелектері үшін 200-ден 1000 евроға дейін айыппұл қарастырылған. Пикниктен қалған ыдыс аяғы үшін айыппұл 35 евро. Германия қоқысты қайта өңдеу бойынша әлемде жетекші орынға ие. Өкінішке қарай, бұл қалдықтардың азаюына әсер етпей тұр. Мәселен, бір жылда 17 миллиард пластик бөтелкесі өндіріледі. Біз компаниялардың қайта пайдалануға болатын контейнерлерге ауысқанын қалаймыз. Қоқысты контейнерлерге бөліп салу тәртібі Францияда да әдетке енген. Мақсатына сәйкес оның түсі әртүрлі. Сары қақпағы бар резервуар бұл қайта өңдеуге болатын қалдықтар. Жасыл түстісі жалпы қоқысқа арналған. Егер ескі жиһаздан, техникадан арылу қажет болса, қалалық әкімдіктің сайтында өтінім толтырып, белгіленген уақытта жол бойына қалдыру керек. Бұл процедура тегін. Ережені бұзған жан 35 евро немесе шамамен 17 мың теңге айыппұл төлейді.
Ақмола облысында тұрмыстық қалдық түгетін полигон жетпейді. Жағдай күннен күнге ушығып барады. Туристік аймақтардың өзінде күл қоқыс үйіліп жатыр. Мәселен, Бурабай мен Зерендіде тұрмыстық қалдық тастайтын ресми орын жоқ. Ал екі ауданның ортасында орналасқан полигон жергілікті халықтың әбден берекесін қашырған. Бұл қос курорттық аймақтың, яғни Бурабай мен Зерендінің ортасында орналасқан қоқыс полигоны. Мұнда көбіне Шушинск қаласынан шығатын тұрмыстық қалдықтар төгіледі. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, полигон қоқысқа әбден толық болған. Ал осындай желді күндері тұрмыстық қалдықтар жақын маңдағы елді мекендерге, тіпті аудан орталығына дейін жететін көрінеді. Ветер сейчас везде мусор летает, ничего не убирается. Просто бывает там поджигает его или что, потом в городе дышать нечем. Тұрмыстық қалдықтар төгетін орын Шушинск қаласынан 3 шақырым жерде орналасқан. Жел тұрса болды, қоқыс жан-жаққа ұшады. Ыстық күндері иісі қолқаны қабады дейді тұрғындар. Қазір полигонда 10-ға жуық адам жұмыс істейді. Олардың өзі бірнеше жылдан бері айлығын ала алмай отыр. Около 2 лет уже как ликвидировали. Шамамен 2 жылдың жүзінде тазалық банкроттық жариялап, жойылғаннан кейін біз еңбек ақымызды толық алған жоқпыз. Барлығы қағаз жүзінде тіркелгенмен ақша төленген жоқ. Осындағы қоқыстарды сұрыптап, сатып, жан бағып отырмыз. Жергілікті шенеуніктер болса, бұл мәселеден хабардар болып шықты. Алдағы 1-2 айдың көлемінде қызметкерлердің еңбек ақысы толығымен төленеді деп сендірді. Сондай-ақ ауданда құны 3 миллиард теңге болатын жаңа қоқыс полигонын салу көзделген. Нысан тапсырылғанға дейін қоқысқа лық толған ескі полигон жұмысын жалғастыра бермек. Разработаны ТЭО. Жаңа қоқыс полигонының техникалық экономикалық негіздемесі әзірленді. Нысан қаладан 5 шақырым жерде салынады. Бұл полигонда қажетті барлық нормалар ескеріледі. Яғни қоқысты сұрып өңдеу жұмыстары да жүргізіледі. 20 гектар жер бөлінді. Қазір жобаға сараптама жүргізіліп жатыр. Жалпы бұл аймақта 7 полигон салынады деп жоспарланған. Бірақ бұл тізімге Көкшетау қаласы кірмейді. Облыс орталығындағы жалғыз тұрмыстық қалдықтар төгетін полигонның рұқсат мерзімі өтіп кеткен. Десе де жабық жатқан орынға әлі қоқыс төгіліп жатыр. Ал жаңа полигонның қашан салынатынын сала мамандары нақты айта алмай отыр. Ведется разработка экологической части проекта. Жобаның экологиялық бөлімдері жүргізілуде. Маусым айында қоғамдық тыңдалым өтті. Тек содан кейін ғана жоба мемлекеттік сараптамаға жіберіледі. Қазіргі уақытта өңірде қоқыс төгетін 130 орынның тек 24-і ғана заңдастырылған. Яғни 100-ден астамының қызметі заңсыз. Жаңа полигон салып қазіргілерді заңдастыру үшін қыруар қаржы мен уақыт керек. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Ерілген қой жүнінен сурет салып түрлі бұйым жасайтын қостанайлық ағайынды аңқауовтардың өнері бүгінде көпке танымал. Туа біткен дерттен қозғалыс тірек жүйесі әлсіз жігіттердің туындылары түрлі көрмеге қойылып жүр. Бойындағы дарын қабілетті тағдыр тауқыметіне қарсы қоя білген өнер иелері туралы тілшіміз әңгімелейді. Ағайындылардың ортаншысы Арланның мамандығы дизайнер. Оның сыртында Европадан бастау алатын панно аппликация стилінде сурет салумен айналысады. Осы бейнелеу түріне Арланның енгізген тың жаңалығы матаның орнына қой жүнін пайдаланатындығы. Қазір осы өнерін балаларға үйретіп жүр. Біз балаларды үйретіп оқып келатқанымызға 10 жыл, биыл сол 10 жылда біраз 100-ден астам шәкірттерді тәрбиелеп шығардық. Ол балалар қазір біреулері шебер, біреулері дизайнер болып әртүрлі салаға кетіп жатқан балалар бар. Арланның өзінен басқа тағы 3 бауыры осы істің басығасында жүріп көмек көрсетеді. Бірі сурет салса, бірі жіп иіреді, енді бірі қағаз жұмыстарымен айналысады. Кейбір картинаның жиектері иірілген қой жібінен өріліп қапталады. Ағайындылар осындай ерекше өнерлерімен елдің ықыласына бөленді. Мені ең басты, мені жаңағы ырза қылғаны бұлардың шығармашылығындағы ұлттық колорит, ұлттық нақыштар, ата баба дәстүріне адалдық. Қазір байқап отырған шығарсыздар, жанрларын өзі әртүрлі. Аппликация бола ма, теріге салынған сурет бола ма жаңағы. Суреттердің дені ұлттық салт-дәстүрден сыр шертеді. Табиғаттың әсем көріністері, ұлтымыздың ұлы тұлғаларының бейнесі, шәкірттерінің қолынан шыққан туындылардың негізгі тақырыбы сол. Мысалы, Ұлжан Ерменбай ақын Сырбай Мәуленовті бейнелепті. Мен қолөнер студиясына бір жылда қатысып жүрмін. Өте түрлі суреттерді салуды үйрендім. Маған қолөнер студиясына баруға өте ұнайды. Ерекше өнер иесі Арлан Аңқауов бірнеше республикалық сайыстардың жүлдегері. Оның туындылары шетелдерге де шығарылып жүр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Осы атқа ақпараттар не болсындай, жаңалықтарды арнамыздың 24 нүкте кезет сайтынан көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.